Бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбы бекіту. Сен үш таңбалы санды бір таңбалы санға көбейту және бөлу алгоритмін қолданасың. Қазақстанда 5000-ға жуық көл бар екенін білесің бе? Олардың 9-ы ірі көлдер. Өрнектердің мәнін тауып, өсу ретімен орналастыр. Сонда суының емдік қасиеті бар көлді анықтайсың. 154-ті 5-ке көбейтеміз 770. 740-ті 4-ке бөлеміз 185. 235-ті 4-ке көбейтеміз 940. 580-ді 4-ке бөлеміз 145. 145-ті 6-ға көбейтеміз 870. 350-ді 2-ге бөлеміз 175. Енді өрнектерді өсу ретімен жазып көрейік. Сонда бізде алакөл деген сөз шығады. Екінші тапсырма. Есепті шығар. Көлде демалушылардың 126-сы әйел адамдар, 115-і ер адамдар. Демалған балалар ер адамдардан 4 есе артық. Көлде барлығы неше адам демалып жүр? Табу үшін алдымен балалардың санын біліп алуымыз керек. 115-ті 4-ке көбейтеміз 460 адам. Сонда балалар 460-қа тең екен. Барлығын табу үшін әйелдердің санына ер адамдарды, оған балалардың санын қосамыз. 126-ға 115-ті, оған 460-ты қосамыз. Барлығы 701 адам. Көлде барлығы 701 адам демалып жүр екен. Үшінші тапсырмаға қараймыз. Баған түрінде жаз және есепте. 135-ті 5-ке көбейтемін 270. 270-ті 2-ке бөлемін 135. 370-ті 2-ге бөлемін 185. 185-ті 2-ке көбейтемін 370. 125-ті 4-ке көбейтемін 500. 500-ті 4-ке бөлемін 125. 774-ті 6-ға бөлемін 129. 129-ды 6-ға көбейтемін 774. Төртінші тапсырмаға қарайық. Көлде демалушылардың 330-ы теплоходпен, ал олардан 2 есе кем адам желкенді қайықпен серуендеді. Көлде барлығы неше адам теплоходпен және желкенді қайықпен серуендеді? Алдымен қайықпен серуендеген адам санын тауып алуымыз керек. Ол үшін 330-ды 2-ге бөлеміз 165 адам. Одан кейін 330-ды 165-ке қосамыз 495 адам. Жауабы: көлде барлығы 495 адам теплоходпен және желкенді қайықпен серуендеді. Бесінші тапсырмаға қарайық. Баған түрінде жаз және есепте. 175-ті 4-ке көбейтеміз 700. 700-ді 4-ке бөлемін 175. 115-ті 6-ға көбейтемін 690. 690-ды 6-ға бөлемін 115. 870-ті 6-ға бөлемін 145. 145-ті 6-ға көбейтемін 870. 690-ды 5-ке бөлемін 138. 138-ді 5-ке көбейтемін 690. 225-ті 4-ке көбейтемін 900. 900-ді 4-ке бөлемін 225. 114-ті 5-ке көбейтемін 570. 570-ті 5-ке бөлемін 114. 920-ны 8-ге бөлемін 115. 115-ті 8-ге көбейтемін 920. 390-ды 2-ге бөлемін 195. 195-ті 2-ге көбейтемін 390 деген сан шығады. Алтыншы тапсырмаға қараймыз. Көлдің тереңдігінің алттан бір бөлігі 14 метрді құрайды. Көлдің жалпы тереңдігін тап. Көлдің жалпы тереңдігін табу үшін 14-ті 6-ға көбейтемін 84 метр. Көлдің жалпы тереңдігі 84 метрге тең екен. Осыған кері есеп құрастырып көрейік. Көлдің жалпы тереңдігі 84 метр. Оның алттан бір бөлігі неше метрді құрайды? Табу үшін 84-ті 6-ға бөлемін 14 метр. Көлдің тереңдігінің алттан бір бөлігі 14 метрді құрайды. Сызба бойынша өрнек құрастырып, амалдардың орындалу ретін анықтайық және оның мәнін табайық. 870 пен 6-ның бөліндісін көбейтемін 2-ге. Оған қосамын 118 пен 5-тің көбейтіндісін. Алдымен 750-ді 6-ға бөліп аламын 125 шығады. 125-ті 2-ге көбейтемін 250 шығады. Одан кейін 118-ді 5-ге көбейтіп аламын 590. 250-ге 590-ды қосамын, сонда 840 деген сан шығады.